Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева, сурд аудармада Самалжан Темір. Алда көретіндеріңіз. Алдағы жексенбіде әкім сайлау өтеді. Абай қаласының тұрғындары жаңа басшыны тағайындайды. Саяси додадан кімдер үмітті? Балық шаруашылығында кедергі басым, түрлі төлеммен талап көбеген, ол қайдан шыққан ереже? Теңгеге шаққанда доллар арзандап жатыр. Қазақстан қор биржасының дерегіне сүйенсек, қазір 1 доллар 446 теңге 89 тиынға теңесті. Бұл алдыңғы сауда-саттық нәтижесінен 11,13 теңгеге аз. Ал ұлттық банк ұсынған ресми бағамға сай ақш валютасы 458 теңге 87 тиын. Балық шаруашылығымен айналысуға кедергі көп, түрлі төлем, талаптар көбейген. Қостанай облысы Әулиекөл ауданында тұратын кәсіпкер Владимир Гуськов арнамызға осылай деп шағымданған болатын. Су айдынын жалға алғандарға қосымша талаптар енгізіліп, балықшылардың жұмысын тұралатқан көрінеді. Мәселенің мән жайын тілшіміз біліп қайтты. Владимир Гуськов 24 жылдан бері балықшылықпен айналысады. Сол ширек ғасыр бойы жалғалған океан деп аталатын көлдің күтім бабына бар күш-қуатын сарп еткенін айтады. Тек соңғы 3-4 жылдағы қуаңшылықтан су айдыны біршама саязданып қалған, тиісінше балық та азайған. Осындай қысылтаяң шақта облысаралық бассейн инспекциясының көлге ғылыми биологиялық негіздеме жасаңдар деген талабы жығылғанға жұдырық болды деп отыр. Вы не должны дать паспорт, глубина. Ақылға салса, жалға беруші судың құрамын, көлемін, қандай балық түрін өсіруге болатындығын көрсетіп, ғылыми негіздемені өздері дайындап беруге тиісті ғой. Ал олар біздің есебімізден істегісі келеді. Биологиялық негіздемеге мен 100 мың теңге төлеуім керек екен. Одан бөлек 30 мың теңге шекті ақысы тағы бар. Осының бәрін есептесен, балық шаруашылығымен айналысудың түп тиімділігі болмай қалады. Владимир Гуськов заңда су айдындарында биологиялық негіздеме бюджет есебінен жасалатындығы көрсетілген дейді. Ал Тобыл Торғай облысаралық бассейн инспекциясының мамандары онымен келіспейді. Заңға сәйкес жаңа биологиялық негіздеме әр көлге бекітілген көлге табиғат пайдаланушымен дайындалады. Соның есебінен төленеді. Егер де көл бекітілмеген болса, онда мемлекеттің есебінен жүргізіледі жаңағы жұмыстар. Сонымен қос тарапта заңға сүйенеді. Владимир Гуськов келтірген заңның 22-ші бабының 2-ші тармағын сөзбе-сөз оқысақ, жануарлар дүниесін қорғау, өсімін молайту және пайдаланудағы ғылыми зерттеулер бюджет қаражаты есебінен жүзеге асырылады делінген. Ал сол баптың келесі 3-ші тармағында су айдындарындағы жануарлар дүниесін жай-күйін жыл сайын бағалау, олар бекітіліп берілген жеке және заңды тұлғалардың есебінен атқарылады деп жазылған. Бар айырмашылық біріншісінде ғылыми зерттеу, екіншісінде жыл сайынғы бағалау деген анықтама. Ал биологиялық негіздемені екеуіне де жатқызуға болады. Біз түгілі тіс қаққан заңгерлердің өзі аталған баптың шикілігі бар екендігін растап отыр. Бұл жерде заңға түзету енгізу керек сияқты, мына биологиялық негіздемеге сүйеніп бағалау жүргізетіндіктен екі ұғымды жекелемей бітірген дұрыс. Сонда жұрт шатасып, мұндай мәселелер туындамас еді. Бірақ қазіргі нұсқасында да биологиялық негіздемені бюджет есебінен қаржыландыруға осы 22-ші баптың 2-ші тармағы негіз бола алмайды. Су айдыны иелерін биыл биологиялық негіздеменің құны күрт қымбаттап кеткендігі де алаңдатып отыр. Және оны уақытында алудың да әуре сарсаңы көп екен. Біздің облыс бойынша негіздеме жасайтын жаңағы мекеме жоқ, біреу ғана. Ол Нұр-Сұлтан қаласының филиалы болып табылады. Алдыңғы жылдары ғылыми мекеме бүкіл пайдаланушыларға бір негіздеме дайындайтын. Сондықтан оларға арзан болып түсетін. Қазіргі уақытта олардың шарттары өзгерді. Әр пайдаланушыға бөлек биологиялық негіздеме жасайтын болғандықтан бағалары солай қымбаттады. Қостанай облысында балық шаруашылығымен айналысуға болатын 800-ден астам су айдыны бар екен. Бүгінде соның 250-і жеке адамдарға жалға берілген. Ал биологиялық негіздеме алып үлгергендері сол 200-дің 4-тен бірі ғана. Ол құжатсыз балық аулауға кәсіпкерлерге рұқсат берілмейді. Егер ұсталып жатса, алғашқыда айыппұл салынады, одан кейін арадағы келісім шарт бұзылады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, хабар 24.
Алматы Бишкек күре жолының 19 шақырмындағы өткелдің құрылысы тоқтап тұр. Салдарынан сол маңда ұзын сонар көлік кептелісі болады. Адамдар екі ауылды бөліп тұрған республикалық жолды кесіп өтеді. Бұл көлік қозғалысын тежейді. Көпір құрылысы неліктен созылып кетті. Тақырыпты тілші тарқатады. Алматыдан шыққандағы 4 жолақты жол Кемертоға мен Райымбек ауылына келгенде тарылып, көлік кептелісі еселене түседі. Таңертеңмен қалаға кірерде, кешкісін шығарда осы жерден тез өтіп кету кез келген жүргізушінің арманы десек болады. Қазір көлік ағынына жаяу жүргіншілер жолағы кедергі келтіреді. Ал кептеліс болмаған күннің өзінде бұл жер адам үшін қауіпті, өйткені ертелігі жүйткіген көліктердің тоқтауы да қиын. Біреу тоқтаса, біреу тоқтамайды. Мына жерден апарады, қағып кетіп жатыр. Өткел толған дұрыс қой, жолдан өткенге мынандай қауіпті жағдайда машиналар көп, өткені пробка болып қалады да. Пробка ар жақта еще хуже болып жатыр. Мына уже 2 жыл болып тұрғаныш, мына қанша каскелінен басталады пробка, мына қаяққа қарап отыр түсінбеймін да. Жолаушыларға арналған жерүсті өткелі мен автокөліктерге қажетті эстакаданың құрылысы 2020 жылы басталған. Оған мемлекеттік бюджеттен 2 миллиард теңге бөлінген, бірақ көп ұзамай құрылыс тоқтап қалды. Алдыңғы мердігер компания жоспар бойынша негізі осы 22 жылдың ішінде бітіру керек болған, бірақ сол 21 жылдың өзінде олар жұмыс қарқына дұрыс жүрмегендіктен біз жаңа келісім шартты өзуге тиісті болдық. Енді көп деген өзінің себептері бар, ол өздеріңіз білесіздер. Осы таңда жаңа пандемия бар, сол пандемияға байланысты көп деген құрылыс материалдарының бағасы қымбаттап кетті. Мамандардың айтуынша, қазір жоба құны қайта қаралып жатқан көрінеді. Яғни Дәулет Дұрыс-Тұрой мердігер компаниясы бітіре алмаған құрылыс жұмыстарын енді қандай компанияның жалғастыратыны әзірге белгісіз. Осылайша жол азабын тартып жүрген жұрттың талап тілегі биыл орындалмайтын секілді. Жандос Айтбайұлы, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы облысынан. Елдің шығысындағы Риддер қаласында су тасқынына қарсы жұмыстар қыза түсті. Қазір таулы елді мекендерде қардың ылғалдылығы 70%-ке жеткен. Қала маңынан 70 мың текше метрден астам қар сыртқа шығарылды. Арықтардағы тазалауға коммуналдық мекемелерде резервте тұрған арнайы техникалар да тартыла бастады. Мамандар жалпы ұзындығы 7 шақырым болатын алты арнаны ерітіп, су өткізетін құбырларды тазарттады. Дәл осындай жұмыстар Алтай таулы ауданында да қолға алынды. Онда су басу мүмкін деген 12 қауіпті учаске анықталған. Алтайдағы төтенше жағдайлар қызметіне әскерилер де қол ұшын созды. На сегодняшний день вывезли 74. Бүгінгі күні жергілікті атқарушы органдардың күшімен 74 мың текше метр қар сыртқа шығарылды. Мұнымен қоса шамамен 12 шақырым болатын арық жүйесі тазартылды. Елдегі 18 министрліктің ішінде ұлттық экономика министрлігі азаматтардың өтініштеріне жауап беру бойынша көш басында. 4 сәуірдегі жағдай бойынша ведомство өтініштердің 99,9%-не, яғни 18,900-ден астам сауалға жауап берген. Азаматтардың жауапқа қанағаттануы бойынша рейтингке келсек, алғашқы сапта сыртқы істер министрлігі, кейін төтенше жағдайлар бойынша министрлік пен білім және ғылым министрлігі тұр. Ал жауаптары ең мардымсыз денсаулық сақтау министрлігі болып отыр. Мұнда сауалнама қатысушыларының 40,7% өтініш жауабына қанағаттанбаған. Үкіметі ашық елдердің рейтингісінде Қазақстан бұлтыр әлемдегі 139 елдің ішінде 84-ші орынға ие болған. Мұнда ақпаратқа қол жетімділік, үкіметтің берген мәліметі, заңдарды жариялау және тағы да басқа көрсеткіштер ескерілген. Ал Норвегия, Дания және Финляндия үкіметтері азаматтармен бизнес үшін әлемдегі ең ашық үкімет болса, Мысыр 139-шы орынға орналасып, ең жабық үкімет деп танылды. Үкіметі ашық елдердің бірі Италияға енді тікелей ұшуға мүмкіндік туады. Мамандар мамырдың соңынан бастап Миланға Алматыдан тікелей рейстер ашылады деп отыр. Бұл туралы бүгін Италияның төтенше және өкілетті елшісі Марко Альберти айтты. Әуе рейсін Италияның лоукостер компаниясы апта сайын тұрақты орындайды. Қазіргі уақытта Қазақстаннан Италияға және кері қарай бірде бір тікелей рейс жоқ.
Украинада әскери қақтығыстың басталғанына 44 күн болды. Жергілікті билік Мариупольдегі ахвал күрделі екенін айтады. Қала басшысы жарық жоқ дейді. Тұрғындар тамақты далада от жағып әзірлеуге мәжбүр. Жақында азат етілген Бородянкада үйінділер астынан ондаған адамның жансыз денесі табылды. Билік бұған Ресейді айыптап отыр. Тақырыпты Шартарап айдарында әріптесім Жұлдыз Атагелдиева тарқатсын. Украинада бүгін 10 гуманитарлық дәліз ашылады. Бұл туралы осы елдің вице-премьері Ирина Верещук мәлімдеді. Жасыл дәліздердің бір арқылы Мариуполь тұрғындары эвакуацияланады. Қаланың жаңа мэрі Константин Иващенконың айтуынша, әскери іс-қимыл басталмай тұрып, мұнда халық саны 600 мың болған. Алайда қазір шаһарда солардың жартысы ғана қалған. Иващенко қарулы қақтығыстан Мариупольде 5 мыңға жуық тұрғын көз жұмғанын хабарлады. Айтуынша, қалада қазір жарық жоқ. Сорғы станциясы мен кәріз жүйесі жұмыс істемейді. Елді мекенде тұрғын үй қорының 60-70% қираған. Шаһар басшысы қазір 50-60 мыңдай тұрғын жертөледе жасырынып жүргенін мәлімдеді. Ресей Мариупольге гуманитарлық көмек ретінде азық түлік, ауыз су мен дәр-дәрмек жеткізген. Марш мира дети Мариуполя жобасының ұйымдастырушысы Дмитрий Исаенконың айтуынша, қазір қаладағы балаларды Ресейдің ең үздік шипажайларына жіберу жағы қарастырып жатыр. Крупа, растительное масло. Бізге гуманитарлық көмекпен сұлы, сұйық май секілді азық түлік жеткізілді. Үйде кішкентай бала бар. Жүктің ішінде оған сыйлық салынған екен. Қазір тұрғындар тамақты үйде емес далада от жағып, сонда әзірлеуге мәжбүр. Жарылыстан кейін үйім күл талқан болды. Үстімдегі бір қабат киіммен ғана қалдым. Соңғы мәлімет бойынша Украинаның Краматорск қаласының вокзалына зымыранмен шабуыл жасалған. Елдің қауіпсіздік қызметі 39 адам көз жұмғанын хабарлады. Арасында 4 бала бар. Тағы 100-ден астамы жарақат алған. Қала әкімшілігінің мәліметіне сәйкес, шабуыл кезінде вокзалда 4 мыңға жуық бейбіт тұрғын болған екен. Ресми Киев бұл Ресейдің іс екенін айтады, орыстар айыпты жоққа шығарып отыр. Ресей қорғаныс министрлігінің өкілдері бүгін Краматорскке ешқандай әскери шабуыл жоспарланғанын хабарлады. Ал Ресей әскерінен азат етілген Бородянка қаласында үйінділер астынан 26 адамның жансыз денесі табылды. Бұл туралы Украинаның бас прокуроры Ирина Венедиктова хабарлады. Ресми Киев бұл Ресейдің ісі дейді. Алайда Кремль бейбіт тұрғындарға қарсы жасалған шабуылдарды жоққа шығарып келеді. Жергілікті билік Бородянкада 200 тұрғындың іс-түссіз жоғалып кеткенін айтады. Киев облысында орналасқан бұл елді мекендегі инфрақұрылым нысандарының тасталқан шыққан. Енді ай соңына дейін қалпына келтіру жұмыстарының бірінші кезеңін аяқтау жоспарланып отыр. Ресей адам құқықтарын сақтамайды. Бұл бұрыннан бері жалғасып келеді. Мүмкін болашақта бұл өзгеретін шығар. Алайда Бучадағы жағдайдан кейін Ресей әскері үлкен қауіп төндіріп тұрғанына көзіміз жетті. Қазір Бородянкадағы үйінділерді аршу жұмыстары жүріп жатыр. Ондағы ахуал Бучадан да қиын. Құрбандар көп. Жалпы соғыс басталғалы Украинадан 4 миллионнан аса адам босып кеткен. Солардың 2 миллионы балалар. Бұл туралы ЮНИСЕФ хабарлайды. Көбі көрші елдерге қоныс аударған, басқа мемлекеттерге бас сауғалағандар да жетерлік. Германия билігі елге келген украиналық босқындарды қолдауға 2 миллиард евро бөледі. Ал Ресей ішкі істер министрлігі өкілдерінің хабарлауынша, Донецк және Луганск халық республикаларынан келген 18 мыңнан аса адамға азаматтық берілген. Орыс үкіметі оларға берілетін бір реттік 10 мың рубль көлемін ұлғайтқан. Украинадағы ахуалға қатысты шолу осындай болды. Сау болыңыздар. Конго Демократиялық Республикасындағы әскери лагерге қарасты барда жарылыс болып, 8 адам қаза тапты. Бұл жайлы жергілікті үкімет өкілдері хабарлады. Оқиға Руандамен шекаралас жатқан Гома қаласында болған. Куәгерлер граната жарылғанын алға тартқанмен ресми айғақ жоқ. Полиция жағдайды бақылауына алып, тұрғындарды сақ болуға шақырды. Кейінгі уақытта елдегі ішімдік сататын орындарға шабуыл жиілеген. Соңғы рет Рождество қарсаңында Бенни қаласындағы түнгі клубта жанкешті жарылыс ұйымдастырып, 6 адам ажал құшқан еді.
Ел жаңалықтарына қайта ойсақ, Павлодар қаласында әлі күнге дейін су мен жылуы жоқ үй көп. Баспаналар өткен ғасырдың ортасында салынса да, жергілікті билік оларды апатты деп тануға асығар емес. Облыс орталығында әлі күнге от жағып шелектеп су тасып жүрген тұрғындар бар. Қабырғалары сөгіліп жатқан баспана иелерімен әріптесім Ақмарал Есімханова кездесіп қайтты. Своими силами доски там где-то что-то меняем. То есть уже здесь ремонтировать нечего как бы. Тұрғындар екі қабатты үйдің шатырын жөндеуден әбден шаршаған. Жаңбыр жауса болғаны пәтерлер суға толады. Саттар Мехешев бұл үйге 20 жыл бұрын көшіп келген. Зейнеткер сырттан су тасиды, қыста 5 шағат. Өзгелердің де көрген күні осы. От жақсаң уже не қиын ма? Кірпіштер құлап ішінде үгіліп жатыр үш кірпіштер ішіндегі. Қажы жаққан сайын біз бір кірпіштен ала береміз жақын. Ал ол бір күні құлайды, көмір жағамыз, осы келім тасиып көп жаға алмаймыз. Тұрғындардың үрейі орынды. Екі қабатты үйлер ағаштан салынған. Пәтер иелері бір күні өртеніп кетеміз бе деп қорқады. Коммуналдық жерлері істен шыққандықтан толық ажыратылған. Облыс орталығындағы бұл үйлердің 70 жылдық тарихы бар. Осы уақыт аралығында әбден тозып, шатыры қирап, төбесі құлай бастаған. Бұл жерде өрт оқиғалары да жиі болады. Амалы қалмаған тұрғындар өз үйлерін тастауға мәжбүр. Тұрғындарды тағы бір мәселе мазалайды. Қазір үйлердің маңайы қоршалып, құрылысқа дайындық басталды. Маңдағы 1000 шаршы метрлік аумақ жеке тұлғаның иелігінде екен. Енді балалар ойнайтын алаңнан да айырылатын болдық дейді тұрғындар. Бұл жерде 16 пәтерлі екі қабатты 5 үй бар. Ешқайсысы апатты деп танылмаған. Жалпы Павлодарда осындай жағдайдағы 44 нысан бар. 400-ге жуық пәтер иесі әр күнін қорқынышпен өткізіп жатыр. Дома микрорайона Затон в настоящее время не признаны аварийными. Затон шағын ауданындағы үйлер апатты деп танылмаған. Тұрғындар мүліктеріне сарапшылық бағалау жасауы керек. Кейін апатты деген техникалық қорытынды алу керек. Үйелері ешқандай әрекет етпеген. Баспаналарды сүріп, орнына үй салу бойынша инвесторларға өтініш айтылды. Бірақ жауап жоқ. Шағын аудандағы тозған үй мәселесі жылдар бойы шешілмей келеді. Екі жыл бұрын облыс басшылығы дәл осы жерде 10 көп қабатты үй бой көтеріп тұрғындар көшіріледі деп уәде еткен. Бірақ құрғақ уәде күйінде қалды. Павлодардағы Алюмистрой ықшам ауданында ғана 152 қабатты үй сүрілген. Олардың орнында жаңа көп қабатты үйлер салынды. Осы тектес жағдайдағы баспана күткендерге уақытша үй берілді. Ал өзгелері қауіпті пәтерлерінде күтуге мәжбүр. Себебі әкімдіктің иелігінде олар үшін бос пәтерлер жоқ. Ақмарал Есімханова және Марат Егіліков, Хабар 24, Павлодар. Су мен жылуға жармай отырса да Павлодар қаласы болашақта Ливерпуль, Бирмингем, Мюнхен қалаларынан кем түспейтіндей жаңғырады дейді. Берекелі бастама жобасын таныстыру кезінде Q88 урбанистер қауымдастығы. Халық саны мен аумағы бірдей әрі өндірістік аймағы бар Еуропа қалалары урбанистика мәселесін өткен ғасырда көтерген. Шаһарды көркейтуде халықтың талап ұсынысын ескеру маңызды. Абаттандыру бойынша 8-ші маусымға дейін жергілікті тұрғындардың ұсынысы қабылданады. Республикалық бағдарламаға іліккен Шымкент, Ақтөбе, Тараз, Сәтбаев қалаларда кезегін күтеді. Индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі іріктеу кезеңінен өткен жобалар іске асатынын айтады. Бірақ жүзеге асырудың нақты мерзімі белгісіз. Бірінші кезекте қаржыны қажет ететін мәселе. Сол себепті қаржының мүмкіндігіне қарай, оның үстіне қазір біз әрбір қала бойынша осы тұрғындардың ұсыныстарын қарап толық біткеннен кейін талқылап, соған байланысты біз жұмыс жоспарын құрамыз. Яғни бір шетінен осы қауымдастық болса, бір шетінен біздің министрлік, бір шетінен жергілікті атқарушы орган. Енді біздікі ұсыныс беру, оның атқаратын, шын мәнінде жүзеге асыратын жергілікті атқарушы орган. Сол кезде әрбір жоба бойынша, жаңа менің алдымда әріптесім айтып өтті, өзінің мерзіміне қатысты сол іс-шараның ішінде бекітілетін болады. Қарағанды облысына қарасты Абай қаласының әкімін тұңғыш рет халық сайлайды. Науқан алдағы жексенбіде өтеді. Қала әкімі болуға 4 кандидат үмітті, арасында қазіргі басшы да бар. Тілшіміз Дәуренбек Бағдаулетұлы қала тұрғындарының саяси науқанға қатысты пікірін біліп қайтты. Абай қаласында дауыс беруге құқылы 19 мыңнан астам адам бар. Жалпы аудан тұрғындарының тең жартысы осы қалада шоғырланған. Сайлауға деген халықтың пікірі де әртүрлі. 10 сәуір күні осында сіздерде қала әкімінің сайлауы. Білесіз бе сол туралы? Иә, білем. Кандидаттардың бағдарламасымен таныстыңыз ба? Жоқ, танысқан жоқпыз. Дауыс беруге келесіз бе?
Дауыс беруге келеміз. Айтайын. Қала әкімдерін халықтың өзі сайлағаны дұрыс па? Несімен дұрыс? Дұрыс, дұрыс. Несімен дұрыс өлесі? Енді қой, порядок болады, қарап жүреді. Каждый остальный кутергур. Ну, я так думаю, наверное, да, нужно. Мы должны, наверное, принимать участие. Это наш город. Мы должны, наверное, знать, кто будет наш Аким. Ал қала тұрғындары кімге дауыс берерін ойланып жүрген шақта сайлау комиссиясы өкілдері учаскелерді жасақтап жатыр. Жексенбі күні саяси науқан өтетін 19 учаске жұмыс істейді. Әзір айтып өтсеңіз, Абай қаласындағы ең үлкен сайлау учаскесінде қазір дайындықтарыңыз қалай жүріп жатыр? Бізде дайындық былай. Міне, біріншіден біз мына жерге мүгедектерге арналған бұрышымыз бар. Міне, үш кабинкамыз бар, кеп осы жерге дауыс беретін кісілерге. Дауыс беру кабинкалары. Дауыс беру кабинкалар. Мына жерде бізде тақтамыз, бұрышымыз бар. Бүкіл осы жерде ақпараттарымыз бар. Біздің үміткерлеріміздің тізімдері тұр. Қазіргі күні мұнда бюллетендер жеткізілген. Олар полиция бақылауында. Ал кандидаттар әлеуметтік желі мен қалалық газет арқылы үгіт-насихат жүргізіп жатыр. 9 сәуір заң бойынша тыныштық күні болып есептеледі. Атап өткен жөн, бұл жерде екі кандидат өзін-өзі ұсынушы, және бір кандидат Аманат партиясының, және бір кандидат Қазақстан халқы партиясының артынан өзін-өзі ұсынып отыр. Сонымен қатар 10 сәуір күні Абай ауданы бойынша ауыл әкімдері де сайлауға түседі. Бұл жолы Есенгелді және Құрма ауылдық округтеріне жаңа басшы сайланады. Ал Қарағанды облысы бойынша 12 әкім сайлануы тиіс, себебі олардың да мандаттық мерзімінің аяқталуына аз қалған. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демеспаев, Қарағанды облысы, хабар 24. Аманат партиясының атқарушы хатшысы Асхат Оралов Шымкенттің медицина қызметкерлерімен қала белсенділерімен кездесті. Жиынға қатысушылар талап тілектерін айтып, өтініштерін жеткізді. Жиында ұлт денсаулығы Аманаттың басты басымдықтарының бірі екені айтылды. Біздің 8 мыңға жуық партия мүшелері болса, бұның 75 мыңға жуық партияластарымыз, әсіресе осы медицина саласының қызметкерлері. Енді 10% құрайды ғой. Сондықтан өте маңызды бізге, біз енді мұқият қарап, өзіміз тарапымыздан әрдайым медицина саласының қызметкерлерін, дәрігерлерін қолдауға тырысамыз. Биатлоншылар жыл бойы үздіксіз жаттығу тиіс. Ол үшін шаһарда шаңғы роллер трассасы болу керек. Ридерлік қоғам қайраткерлері билікке бұл мәселені 5 жылдан бері айтып береді. Аймақтағы ауа райы да шаңғышылар үшін қолайлы. Еліміздің қысқы спорттағы жетекші өңірі саналатын Шығыстан талай мықтылар түлеп ұшқан. Бежим. Спринтерские эстафеты. Первый ряд стартует с нуля. Второй ряд стартует через 30 секунд по команде марш. Бұл жас биатлоншылардың жазғы үзіліс алдындағы соңғы кешенді жаттығуы. Күн жылыған соң шаңғыны қоймаға тастап, тек жалпы дене шынықтыруға көшуге тура келеді. Себебі таулы аймақта жыл бойы шұғылданатын шаңғы роллер трассасы жоқ. Соған қарамастан шаңғы үйірмелеріне қызығушылық жоғары. 2017 жылдан бері 300-ден астам бала жазылған. Сәйкесінше бұқаралық спортта нәтижелі. У нас участвует Кумарбеков Алмаз на прошедших с 8 по 9 марта первенстве по биатлону. Он занял у нас третье место. Это перспективные ребята, которые в дальнейшем, я надеюсь, будут готовиться и попадут в состав команды области. Михаил Ковалев балалардың болашағы үшін ғана еңбек етіп жүргендігін айтады. Себебі тиісті спорт алаңдары мен стадион инфрақұрылым қолға алынбай, бүгінгі жеңіс уақытша ғана жетістік дейді. Тіпті қысқы жаттығу трассасының өзі жергілікті бапкерлердің бастамасымен жасалған. Тұрғын үй алқабы маңында орналасуы да балаларды шаңғы спортына жақын етеді. Лыжный круг мы шаңғы трассасын біз 6 жыл бойы жасадық. Бапкерлер, ата-аналар көмекке келді. Шығыс Қазақстан облысы кәсіби спортшылардың көрсеткіштері нашарлап бара жатқандығын мойындау керек. Мұның өзі тиісті инфрақұрылымдардың болмауынан туындап отыр. Бапкер сөзінің жаны бар. Себебі отандық биатлонның бас өкілдері Алексей Полторанин мен Сергей Черепанов, Геннадий Матвиенколар спорттық мансабының жұлдызды сәтін артта қалдырған. Ал ел аузында жүрген ертеңінен үміт күттіретін жас спортшылар есімін қалың бұқара білмейді. Жергілікті билік бұл жайтты да мойындап отыр. Алайда моноқаланың бюджеті миллиондаған қаражат тұратын қымбат жобаны жүзеге асыруға
қауқарсыз дейді. На сегодняшний день мы получили проект. Қазір қолымызда жоба әзір. Облыстың қолдауымен мемлекеттік сараптамаға жолданады. Себебі құны 600 миллион теңге. Қалада ондай қаражат жоқ. Сондықтан облыс орталығынан сұраймыз. Облыстық бюджет үшін бұл сома көп емес, бірақ қаражат жергілікті спорт саласы өкілдері мен Риддер мәслихаты депутаттары келісімін берген соң бөлінеді. Ал бұл екі топ арасында әзірге ауызбіршілік болмай отыр. Белсенділердің бірі шаңғы роллер трассасы құрылысын таңдаса, өзгелері жергілікті стадионды қайта жөндеу қажет дейді. Қостысанда арзан жоба емес, әзірге біреуін ғана салуға мүмкіндік бар. Сондықтан Риддер біреуін таңдағаннан кейін құрылысқа кірісеміз. Ал салалық министерлік өкілдері болса, шаңғы роллер трассасы құрылысына жергілікті кәсіпкерлер де қолдау көрсетуі тиіс деп санайды. Ірі Тау-кен байыту кешені бар өндірістік шаһарда бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі де болуы керек. Моногород, в котором существует крупное мощное градообразующее предприятие. Моно қалада әрі өндіріс орнының бар екендігін ескерсек, бұл мәселені шешуге сол кәсіпорында атсалысу ықтимал екендігі рас. Патриоттық сезіммен ел алдындағы жауапкершілікті айтпағанда, спорттың қысқа түрлері ерекше көңіл бөлуді талап етіп тұрғанында негізге алу керек. Бұл ретте кәсіби спортшыларды дайындау мен қаржыландыру жүйесінде қайта қарастыру қажет. Себебі ұлттық олимпиада комитетінің мәліметіне сүйенсек, Қазақстан спортына жұмсалатын қаражаттың тек 6% ғана олимпиада ойындары қатысушыларына тиесілі. Ал шетелдік легионерлер самсап жүрген кәсіби спорт клубтары миллиардтаған инвестицияны құмға сіңген судай жымғылуда. Мансұр Есқожин, Вячеслав Ветлугин, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Әлем чемпионаты мен олимпиада ойындарының жүлдегерлеріне және олардың жаттықтырушыларына өмір бойы төленетін ай сайынғы материалдық ақы 24-тен 100 айлық есептік көрсеткішке көтерілді. Бұл туралы спорт және дене шынықтыру істері комитетінің төрағасы Самат Ерғалиев мәлімдеді. Мәдениет және спорт министрі Дәурен Абаевтың Қарағанды өңіріне жасаған көшпелі мәжілісі кезінде бірқатар спорт нысаны қаралып, үш бағытта өзгеріс керек екені айтылды. Олар бұқаралық және балалар спорты, спорттық инфрақұрылым және жоғары жетістіктерге қол жеткізетін спорт. Министрлік тарапынан ұлттық құраманың штат саны 1000 адамнан 3000-ға дейін ұлғайтылған. Мамандар бұл кесте 1994 жылдан бері өзгермеген деп отыр. Кейінгі спорт сайыстары салаға білікті мамандар мен бапкерлер жетіспейтінін көрсеткен. Спортшыларымыздың Токиодағы жазғы, Бейжіндегі қысқы олимпиада ойындарындағы сәтсіздіктерден талдай келе, бұрын жіберілген кемшіліктерді ескере отырып, Париж 24, Милан 26 олимпиада ойындарына дайындық бағдарламалары әзірленіп жатыр. Көпшіліктің назарын жиі аударған проблеманың бірі допинг мәселесі. Мысалы, 2021 жылғы жазғы олимпиадалық спорт түрлерінен 2318 тест өткізілді. 8 спорт түрі бойынша 18-10 нәтиже анықталды. Өкінішке орай бұл спорттық медицина және 16 орталығының кемшілігі. Әзірге осы, келесі эфирде жүздескенше.